жолыққа шығады. Елден өте алысқа кетеді. Бір көлге келгенде толағай сәл ұйықтап тұрайын дейді. Бір кезде оянса, әкесі жолбарыспен алысып жатыр екен. Толағай ойланып тұрмай, теңбіл шұбар атына мінеді де жолбарысқа қарай шабады. Шауып келіп жолбарыстың құйрығынан ұстайды да, басынан жоғары көтеріп, айналдырып, көлге қарай лақтырып жер. Жолбарыс көлге күмп етіп түседі. Толағай болса, әкесіне қарап, әке, бұл не деген үлтіқтанады. Осы оқиғадан кейін бірнеше жыл өтеді. Бір жылы жазда жаңбыр шаумай кетеді. Шөп ерте қурайды. Егін өнбейді, жұрт қатты қиналады. Ертелі кеш көкке жалбарынып, жауын сұрайды. Бұл күйзелісті көріп жүрген толағай, қайтсем жауын жалдырамын, қайтсем еліме көмектесемін деп қатты ойланады. Сөйтіп жүргенде анасы Айсұлумен әңгімелеседі. Сөз арасында анашым, қандай жерге жауын жауады деп сұрайды. Анасы баласына Тарбағатай деген қарлы мұзды тауда жауын көп жауады дейді. Толағай қатты қуанып кетті. Сөйтті де жолға шықты. Жол жүріп келіп, бұлттарды кеудесімен бөгеп тұрған Тарбағатай тауын көреді. Көп ойланбай, Тарбағатай тауының бір шатқалын рап-рғап бөліп алады да көтеріп кетеді. Толағай арқалап алған бөлікте қарда, аңда, бұлақта, орманда бірге келеді. Сөйтіп толағай келген ізімен кері жүреді. Тау өте ауыр екен, толағайдың маңдайынан тер өзен болып ақты. Бірақ толағай шаршаса да тоқтамайды, жүріп отырып ел шетіне жетеді. Қалың жұрт тау көтерген толағайды көріп, қатты қуанады. Жаңбыр жауып, жер көгеріп, адамды төрт түлік малда суға қанады. Осы кезде ұзақ уақыт шыдап тұрған толағай сүрініп кетеді де, бірақ орнынан аямаған толағайды ел аңыз қылып айтады. Сол маңайда жаңбыр жауған кезде бұл толағайдың жауыны дейді. Міне, халқы үшін үлкен ерлік қылған толағай туралы ертегі осындай. Тыңдағандарға рахмет. Тыңдамағандарға тыңдағандар айта жүріңдер. Келесі кездескенше достар, ал мен кезекті керемет кітапты оқуға кеттім. Сау болыңдар! Он екі жасқа толған балаларға арналған.